Қазақстандық футболшы Бахтияр Зайнудинов Стамбулға жетті. Спортшыны Бешикташ клубының вице-президенті Серкан Четинсая ұшақтан қарсы алды. 25 жастағы футболшы соңғы 3 жыл бойы Мәскеуден ЦСКА сапында өнер көрсетіп, 83 кездесу өткізген. Ол 7 голдың авторы атанып, 8 нәтижелі пас берді. Үздік ойын көрсетіп Ресей кубогының егері атанған. Енді ол спорттық мансабын түркиялық клуб сапында жалғастырады.